Өңірде облыстық тын 2023 спартакиадасы аяқталды. Бірнеше күнге ұласқан дүбірлі доданың ақтық кезеңі Алтынсарин ауданында өтті. Іс-шара облыстың аудан қалаларынан 2000-ға жуық қатысушыны қамтыған. Олар спорттың 18 түрі бойынша бақ сынасты. Алтынсариндағы тартысты жарыс жайында тілшіміз баяндайды. Жеңіске ұмтылған спортшылар жарыс рухы мен тартысты дода. Облыстың аудан қалаларында осыдан бірнеше ай бұрын басталған дүбірлі дода Алтынсарин ауданында қорытындыланды. Іс-шара биыл 36-шы рет ұйымдастырылып жатыр. Дәстүрге айналған спорт сайысы бұл жолы да командалар шеруінен басталды. В Аулекульском районе активно развиваются такие виды спорта, как казак күресі, тоғыз құмалақ. Соңғы жылдары өңірде спорт инфрақұрылымы дамып келеді. Қостанай облысында бұл саланы дамыту басты міндет болуы керек, дейді салтанатты шараға қатысқан облыс әкімі. Бұл мақсатта түрлі нысандар салынып, әуесқой лигалар пайда болмақ. Онда қатысушылар волейбол, футбол, баскетбол ойындары бойынша бақ сынайтын болады. 30 мыңға жуық спортшыны қамтиды деп жоспарлануда. Өңір басшысы ауылдық жерлерде де бұқаралық спортты дамытудың маңызына тоқталды. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында биыл ауылдық жерлерде 10 спорт нысанының құрылысы келіп жатыр. Құрылысқа 3 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Облыс тұрғындарының спортпен белсенді шұғылдану қажеттілігін ескере отырып, спорт нысандарының желісін дамыту бойынша жұмыс жалғасатын болады. Бұқаралық спортты дамыта отырып, халықаралық спорт аренасында көптеген спортшыларымызды шығардық. Салтанатты жиын барысында өңірлік спорт саласының дамуына үлес қосқан үздіктер марапатталып, құрметке ие болды. В июле 2023 года на чемпионате Республики Казахстан Аяулым завоевала золотую медаль. Спартакиада ойындарының басты мақсаты жаңа есімдерді анықтап, салауатты өмір салтын насихаттау. Ұйымдастырушылардың сөзінше, биыл турнирге қатысушылардың саны әлдеқайда көп. Аудандық, қалалық іріктеу ойындарына барлығы 40 мыңға жуық спортшы қатысқан. Енді міне жеңіске лайықтылар өзара үздіктерді анықтамақ. Ал спартакиаданы жоғары деңгейде өткізуге Алтынсарин ауданында бар жағдай жасалған. История своей первой спартакиады была в 1986 году. Спартакиаданың тарихы 1986 жылдан бері басталды. Алғаш рет Қамысты ауданында ұйымдастырылды. Енді міне Алтынсаринда жалғасын тауып жатыр. Бар жағдай жасалған. 2022 жылы мұнда аудандық стадион жөндеуден өтті. Жеңіл атлетикадан арналған арнайы екі жол салынды. Спорт мектебі де ретке келтірілді. Сондықтан да Алтынсарин ауданы спортшыларды сақадай сай қабылдап жатыр. Дәстүрге айналған спорт сайысы бұл жолы да қызыққа толы болды. Спортшылардың тыңғылықты дайындалғандары да көрініп тұр. Бұл күні олардың өнерлерін тамашалауға халық көптеп жиналған. Олар осындай мерекелік атмосфера үшін ұйымдастырушыларға алғыстарын айтады. Ауданға қонақ болып келдім. Спартакиада ойындарын назарсыз қалдырмаймын. Міндетті түрде келіп тамашалауға тырысам. Мерекелік атмосфера, көтеріңгі көңіл күй. Барлығы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Қатысушылардың арасында жастар өте көп екен. Бұл қуантарлық жағдай. Бірнеше күнге ұласқан дүбірлі дода барысында өнерпаздар өнер көрсетіп, спартакиада ойындарының көркін қыздыра түсті. Арнайы қонақтар да шақырылған. Ал тартысты доданың қорытындысында жалпы командалық есепте Қостанай ауданы үшінші орынға ие болса, рудныйлық спортшылар екінші орыннан көрінді. Ал спартакиаданың бас кубогы Қостанай қаласының командасы еншісінде. Жанар Ержанова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.